Тараз қаласында тұратын Даниил есімді мектеп оқушысы тұрғын үйлердің қауіпсіздігін қамтамасыз ететін бақылау жүйесін ойлап тапты. Жас өнертапқыштың бұл ғылыми жаңалығы қарапайымдылығымен ерекшеленеді. Сондай-ақ бағасы қазір қолданыста жүрген қауіпсіздік жүйелерінен 2-3 есеге арзан. Жасөспірімнің бұл еңбегіне қазірдің өзінде ресей мамандары қатты қызығушылық білдіріп отыр. Осыдан біраз бұрын Даниил ерекше жақсы көретін велосипедін үйінде тұрған жерінен ұрлатып алды. Жасөспірімнің жаңалық ойлап табуына түрткі болған осы бір келеңсіз жағдай. Жаңа жүйеге пайдаланылған негізгі құралдар ескі компьютер мен ұялы телефон. Ең бастысы артықшылығы баспанасына бөгде берудің рұқсатсыз кіргені туралы хабарды үй иесі қалта телефоны арқылы кез келген жерде жүрсе де біле алады. Мы подключаем этот модуль к компьютеру. Мына жерге жасырылған модуль компьютер жадына қосылған, ал оған әрбір бөлмедегі шамдар мен есіктерге орнатылған бақылау қондырғылар жалғанған. Мысалы, есікті бөгде біреу ашып жапса, жарық жанса компьютерге бірден сол туралы ақпар келіп түседі. Дабыл қағылады, телефонға хабарлама жіберіледі. Даниилдің бұл жаңалығы Алматы қаласында информатика пәнінен өткен халықаралық жарысты жоғары бағаланды. Әлемнің 27 мемлекетінен келген шәкірттердің ғылыми жобалары ішінен бас жүлдеге лайық деп табылды. Мамандардың қазылар алқасының қызығушылығын тудырды. Әсіресе Ресейден келген жағы әділ қаза алқасы келіп, Даниил осы жобаны әрі қарай дамытса, ол жағы Ресей жағы қауіпсіздік жүйесімен айналысатын компанияларға өзінің проектісінен шығады деп жағы бізге ұсыныс тастады. Өнертапқыш жастың қазіргі басты мақсаты бастаған ісін аяғына дейін жеткізу, қолы қалт етсе зертханаға баруға асығады. Ғылыми жобасын әрі қарай дамытып, жетілдіру үстінде. Биыл тағы да мектеп оқушылары арасында өтетін халықаралық бәсекеде бағын сынап көрмекші. Бұған дейінгі менің жасағаным тек жобамның қағаздағы нұсқасы болатын. Жүйенің сенімді жұмыс істейтініне өзгелердің көзін жеткізу үшін енді шынайы шамдарды электр қуатын қосып сөндіретін қондырғыларды пайдаланып жасап жатырмын. Қазір 10 сыныпта оқитын Даниилдің арманы асқақ, мақсаты айқын. Келешекте радиоэлектроника және бағдарлама түзуші мамандықтарын қоса игеріп, сол саланың білікті маманы атансам дейді. Ғани Қалмаханов, Елдар Байділлә, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.